Павлодар облысында жанар жағармай тиеген көлік апатқа ұшырады. Нұрсұлтан қаласынан Шығыс Қазақстан облысына бағытталған 38 000 литр дизель отыны құйылған бензовоз цистернасымен жолдың шетіне аударылып кетті. Павлодар облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметінің мәліметінше 15 қараша күні сағат 22:08-де 101 пультіне Қызылорда Павлодар тас жолында жол көлік оқиғасы орын алған туралы хабар келіп түскен. Абырой болғанда жүргізушісі аман. Бензовоздың жүргізушісі 1982 жылы туған ер адам. Ол алапат жарылыстың алдын алып бірден моторды сөндіріп, көлігін аккумулятордан айырған. Оқыс оқиға салдарынан Нұрсұлтан қаласынан Шығыс Қазақстан облысына 38 000 литр дизель отынын апара жатқан бензовод цистернасымен жолдың шетіне аударылып кетті. 150 шаршы метр алаңға дизель отыны төгілді. Жүргізуші зардап шеккен жоқ. Павлодардағы оқу орындарының бірінің қызметкері қаржылық айлаяқтық жасаған үшін сотталды. Ақпараттық технологиялар колледжінің бас бухгалтері күрделі схеманы ойлап тауып, сол арқылы қомақты қаржына қалталаған. Шығын көлемі ондаған миллионнан асып кеткен. 2015-2020 жылдар аралығында Павлодар ақпараттық технологиялар колледжінің қабырғасында жергілікті басшылық жасаған қылмыстық схема жұмыс істеді. Оқу орнында нақты жұмыс істейтін қызметкерлерден бөлек тағы атаулы 6 адам да болған, бірақ олардың орнына колледждің бас есепшісі ақша алып отырған. Мәселен, 5 жыл ішінде іскер әйел жұмыста тек құжат бойынша тіркелгендердің арқасында 26 миллион теңгеден астам қаржыны иемденіпті. Ол достары мен туыстарын арасынан адамдарды колледжге жалған жұмысқа тартып, кейін заңсыз өндіріп алып, жалақыларын алған. Есепші кінәлі деп танылып, 10 жыл мерзімге бухгалтерлік қызметпен айналысу құқығынан айырумен қатар 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Ақпараттық технологиялар колледжінде қаржылық жанжалға қатысты түсініктеме берілді. 2020 жылдың жазында оқу орнының сол кездегі директоры өмірден озған. Оның орнына келген жаңа басшылық тергеу жүргізуге көмек көрсетіпті. Бүгінгі таңда колледждің есеп бөлімінің құрамы толықтай жаңартылды. Қазіргі таңда колледжде өткен жылдың ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бағытында кешенді шаралар жүргізіліп, алдағы уақытта аталған оқу орнында мұндай фактілер қайталанбау үшін бар күшімізді салып жатырмыз. Такие факты в будущем не повторялись. Қаржы мониторингі агенттігі бюджет қаражатын жымқыру елдің ұлттық қауіпсіздігіне қатер төндіретінін еске салады. Мәселен, жыл басынан бері Павлодар облысында мұндай 12 жағдай тіркелген. Зұлқарнай Ермұратұлы, Александр Логвин, Ертіс ақпарат.